Түркістан қаласы әкім аппаратында мәжіліс болды. Жиналыста ең алғаш Экспо 2017 халықаралық көрмесіне дайындық барысы талқыланды. Естеріңізде болса, қаламызға 15 мың билет берілген болатын. Бүгінгі таңда соның ішінен 6163 билет сатылды. Сондай-ақ қала әкімдігінде жағымды жаңалықтардың бірі ол шаһар басшысы Әлпек Шарпекұлының үшінші орынбасары болып Мақсат Таңғатаров тағайындалды. Мақсат Таңғатаров бұдан алдын қалалық әкімдікте экономика және қаржы бөлімін 5 жыл бойы басқарған. Сондықтан болар Әлпек Өсербаев өзінің үшінші орынбасары лауазымына Мақсат Таңғатаровты лайықты деп тапса керек. Қала басшылығында болған өзгерістер жұмысты үйлестірумен қала дамуында оң әсерін тигізеді деген үміттеміз. Зарина Файзулаева, Сұлтан Болатұлы, Тұран Түркістан. Қалалық номері 27-ші жалпы орта мектепте 25 мамыр соңғы қоңырау күніне Сыңғырла соңғы қоңырау атты мерекелік шара өтті. Салтанатты шараға ата-аналар мен оқушылар, сондай-ақ ұстаздар қатысты. Жиында ең алғаш әнұран айтылып, қала әкімі Әлпек Өсербаев бітіруші түлектерге деген арнайы құттықтау сөзін жеткізді. Жалпы мінекей өздеріңіз жақсы білесіздер, мектеп осы бір сөзден, егер де біз мінекей мектеп жасына шейін балдарымызды періште деп санасақ, мектеп жасына барып мектепке барғаннан кейін бастап мінекей біздің өмір жолымыздың баспалдағы осы жерден басталады. Жалпы кеудесінде сезім бар азаматтың, кез келген азаматтың осы мінекей оқушы, мектеп, ұстаз, білім осы үш сөз сырлы жүрекке жол тартатыны, жол табатыны қашаннан да белгілі. Енді мінекей жалпы соңғы қоңырау өздеріңіз жақсы білесіздер, бір екі ұдай әсер беретін бір қуаныш мереке деп ойлаймыз. Өйткені оның бір жағынан көңілді де, бір жағынан мұңды болып саналады. Солай айтсақ болатынша жарасатын шығар, өйткені мінекей жазғы каникулға шығып жатқан оқушыларымыз үшін көңілді бір қуанышты жағдай. Ал енді мұңдысы сол мінекей
мінекей ұстаздарымыз өздерінің шәкірттерін мектеп қабырғасынан аттандырып жатқаны сол сәл мұңдырақ болатыны рас. Аталмыш мектепте 90 ұстаз жұмыс жасап, 300 оқушыға сапалы білім, саналы тәрбие беріп келеді. Соның ішінен 11-ші сыныптан 19 оқушы тілек Алтын ұя мектеп қабырғасынан ұшқалы отыр. Ұлы тұлға ұлағатты ұстаз, адам жанашыры. Алғаш мектепке келген күннен бастап, қолына қалам ұстатып, жазу сызуды үйреткен мұғалімдер, әр қашанда өз шәкірттерін биік белестерден көруін тілейтіні сөзсіз. Бүгінгі күн ұмытылмас та жүректерде қалары сөзсіз. Балауса балалық шақпен қоштасып, болашақ өмір баспалдағына аяқ басар сәттер, естен еш уақытта кетпейді. Осыған сәйкес шаһар басшысы Әліпбек Шәріпбекұлы арнайы мектеп үздіктері, қала мақтаныштарын марапаттады. Танымдық және шығармашылығымен танылғаны үшін Мұратқызы Шұғыла дипломмен марапатталады. Шұғыла Жернаризис Храбр халықаралық Болгар олимпиадасының қола медаль иегері. Дәл осындай мәтіндегі дипломмен Жәнібек қызы Алина марапатталады. Жәнібек қызы Алина Қазақстан Республикасының Астана қаласы бастауыш сынып оқушыларына арналған олимпиадада математика пәні бойынша бірінші орынды иеленген. Алтын ұрпақ зияткерлік олимпиадасынан бірінші орынды алған. Астау республикалық турнирінің облыстық кезеңінде үздік білімі танымдық және шығармашылығымен танылған үшін Керкенбаева Ұлпан марапатталады. Осылайша салтанатты шара әрі қарай Жұмабек Еділбаев атындағы нөмір 18-ші мектеп гимназиясында жалғасты. Алғаш болып 11-ші сыныптың бітірушілері таныстырылып, қала әкімі жас түлектерді құттықтады. Сондай-ақ мектеп оқушылары ішінен 2-ші сынып оқушысы Жандария Иса қалың көпшілікке әсем әуенді әнін тарту етті. Өмірде өлшенбейтін істің бірі – балаға берілген білім. Ұстаз мерім мен қамқор пелдің иесі. Өз шәкірттеріне үлгілі тәрбие беретін ұлағатты ұстаз. Ол болашақтың негізгі білімді дарынды оқушылардан бастау алады. Әрбір атана өз баласының оң тәрбие алып, дарынды, батыл да байсал, білімді де білікті болып өскенін қалайды. Осы тұрғыда мектептің ата-аналар мүшесін төрайымы Зениш Абишева да мекеме ұжымына өз ризашылығын жеткізді. Кластың іштері де таза. Тазалық неден? Балдарымыз азанда таза кетеді мектепке, түстен кейін сабақтан таза келеді. Ол мектептің тазалығына. Мектептен сәл қолдар босаған кездерде спорт алаңдарында оқушылар қалай ойнағысы келсе де ойнап, таза ауада демалып, таза ауада өздерінің уақытын өткізеді. Және де осы мұғалімдеріміздің істеп жатқан еңбектеріне ырзамыз ата-аналардың атынан. Мектепте талай дүркін жиналыстар болады, ата-аналарға барлық жағдайды, қандай тіршілік болып жатыр,
қандай бізге көмектер тиіп атыр, соны айтып түсіндіріп, ата-аналармен ауыз бірлігімен жалпы барлық тірліктерді өткізіп атыр. Құрметті қала әкімі, сізге ата-аналар атынан үлкен рахмет. Осы мектепке қолыңыздың ұшын беріп, құрметті ата-аналар, біреу білет, біреу білмейді, бұл 83 миллион ақша аударылған мектепке. Іштегі, сырттағы, залпы, мектеп ішіндегі, класстардың ішіндегі, кейінгі жағдайларға байланысты барлық жағдайларына қамтылған. Және оқу бөлімінің меңгерушісі Бегарыс Шойбек мырзаға да рахметімізді айтамыз. Құлақтан үнің кетпестей, сыңғырла соңғы қоңырау деп, мектепте алғаш қадам басып, қолына қалам алған, білім мен дарын, талантты бойына баулаған жастардан. Бірінші сыныпты бітіргелі отырған Ахниет Орынбасарова да өз кезегінде бітіруші түлек ағап келеріне ыстық ықыласы мен жылы лебізін жеткізді. Сондай ақ бұдан 20 жыл бұрын осы мектепті бітірген түлектерде мерекемен барша оқушыларды құттықтап, өздерінің жүрек жарды тілектерін жеткізді. Осылайша жиын мерекелік шараға келген қонақтардың оқушыларды құттықтауымен жалғасты. Бізде болашақ жастардың қолында дей отырып, биылғы жас түлектердің ұлттық бірыңғай тестілеріне сәттіліктер тілестік. Зарина Файзулаева, Медет Бірәлі, Тұран, Түркістан. Жастар қоғамдық бірлестіктері мемлекет пен қоғамның арасындағы алтын көпір іспетті десек те болады. Ол бірлестіктер арасында мемлекеттің жәрдемшісі, өйткені қоғамда болып жатқан мәселелерді, оларды шешу жолдарын көп жағдайларда билікке осы қоғамдық ұйымдар жеткізіп жатады. Қай заманда болса да жастардың мәселесі күрделі мәселенің бірі болып саналады. Осы ретте жастардың ұсыныстарымен айналысатын бірлестіктердің орны ерекше. 2005 жылы құрылған қаламыздағы Бекзат Саттарханов атындағы Намыс жастар қоғамдық бірлестігі де дәл осындай айтулы мәселелерді шешуде, көмек беруде үлкен мәнге ие болатын. Алайда соңғы уақытта аталған бірлестік жұмысы нашарлап кеткен. Ол жайында Түркістан гуманитарлық техникалық колледжінде Намыс бірлестігінің төрағасы Талжан Райымбердиев жастармен болған кездесуінде айтып өтті. Осыған сәйкес ендігі кезекте Бекзат Саттарханов атындағы Намыс қоғамдық бірлестігі Түркістан гуманитарлық техникалық колледжіне табысталды. Төрағасы ретінде оқу орнының басшысы Айдос Аппасов таныстырылды. Біз сонау коммунистік кезеңдегі комсомол пионерінің тәрбиесімен, коммунистік партияның тәрбиесімен өскен азаматтарымыз тәуелсіздіктің қандай екендігін, жалпы мынау ел болуымыз, қазақ елі, Қазақстан тәуелсіз болу жағдайын біз салыстырмалы түрде қараймыз. Іс-шараның негізгі мақсаты осы намыстың туын. Намыс деген ол ерекше дүние атауының өзінде. Осының куәлігін бүгінгі осы Намыс жастар қоғамдық бірлестігінің жаңа төрағасына Айдос Аппаз мырзаға болашақ осы намыстың лидері болып осыны ары қарап шақыртады. Республикалық деңгейге көтеріп, облыстық
деңгейдер жақсы жақсылап танытып, бүгінгі заман талабына сәйкес үлкен биіктерге жастарымыз жетелеп, осы намыс арқылы сіздер де үлкен деңгейге жететіндеріңізді тілектеспін. Осымен рұқсат болса табыстауға. Шынында да, қазіргі таңда жастардың қоғамдық белсенділігі төмендеп барады. Жаһанды жаулаған ғаламтор кесірі жастардың өз бетінше ойлап, шынайы пікір айтуына көп кедергі келтіруде. Айналасында болып жатқан өзекті мәселелерге көңіл бөліп те қарамайтыны жалған емес. Десек те, көпке топырақ шашудан аулақпыз. Мемлекет үшін, қаламыз үшін тынымсыз тірлік етіп, білім қуып жүрген жастар осындайда көңілге медеу. Солардың басын біріктіріп, бір арнаға салу осы ұйымның басты мақсаты болмақ. Бүгін Түркістан гуманитарлық техникалық колледжінде ерекше тарихи күн, себебі біздің колледжге арнайы 2005 жылдан бері Түркістан жастарын біріктіріп, бүкіл республика аты шыққан жастар ұйымы бірлестігі, Бекзат Саттархан атындағы намыс жастар ұйымы құрылған болатын. Сол 12 жылдан біраз жұмыс атқарып келіп, бүгін ерекше күні деп атқанымыз. Осы Бекзат Саттархан атындағы намыс қоғамдық бірлестігі біздің Түркістан гуманитарлық техникалық колледжінде туын құжаттарын беріліп бізге өтіп жатыр. Енді мен ойлаймын, бүгіннен бастап осы ұйымның екінші өмірі басталып, елбасымыздың жақында ғана айтқан рухани жаңғыру атындағы баяндамасы осымен құбағып келіп отыр. Жастар себебі жаңа рухани серпіліс беру керек, дәстүрге сүйеніп осыған бастап осы бірлестік бізге бір ұйытқы болады деп ойлаймын. Түркістанның облысының жастарын бәрін біріктіріп, қайтадан республика деңгейінде жоғары биікке шығарамыз. Елбасының саясатын жастардың арасында тереңнен насихаттауға бұл үлкен септігін тигізеді деп ойлаймын. Сол үшін бұл тарихи оқиға, бұл Құдай қаласа, алла бұйырса, бүкіл еліміздің оңтүстіктің жастарын ары қарай жаңа бір елдің рухани жаңғыруына бір себеп болады деп ойлаймын. Алдағы уақытта атқарылар шаралар мен жоспарлар өте көп. Осы орайда аталған оқу орнына бірлестіктің аяқтан тұрып кетуіне бар мүмкіншілік жасау жоспарлануда. Негізгі бүгінгі шараның негізгі мақсаты мына елбасының рухани жаңғырту мына мақаласына байланысты еліміздің тәуелсіздік заманының 25 жылдығындағы рухани жаңғыртуға қадам жасау бұл үлкен серпіліс. Әсіресе біздің қазақ ұлты үшін, әсіресе жастарымыз үшін, жастарымыз болашағы үшін. Сондықтан мына Бекзат Саттарханов атындағы намыс жастар қоғамдық бірлестігінің төрағасы ретінде мына 2005 жылға ашылған сол ұйымның соңғы кездердегі сәл пассивті жағдайда жұмыс жасауы мені әрқашан мазамды алатын. Бір жағы мен университетте тәрбие саласынан ғылымға кеткеннен кейін сәл тоқырап қалды жұмысы, оны мойындау керек. Бірақ оның жұмыс жасау жағдайына тиісті мүмкіншіліктер керек, ол екінші жағдай. Үшіншіден осыны арғырап басып басқарып баратын жастардың ішінен азаматтар табуда дұрыс жұмыс жасау қабілеті, ұйымдастыру қабілетіндегі шынайы осы жастардың ортасында қайнап жұмыс жасайтын идеялы жастар арамызда кем болғандықтан ба, мен мына Айдос Аппазов мырзаны қалалық мәслихаттың депутаты бұрын университетте жас ғалымдар кеңесін басқарды. Жастардың ішіндегі өте активті, өте бір ойлы, идеялы азамат болды. Облыстық жастар облыстық мәслихатының ең дауыс көп жинаған сол кездегі жас ғалым болды. Бүгінгі колледж басқарып отқан жағдай, бүгінгі облыс қалалық мәслихатының депутаты ретінде Айдостың үлкен ұйымдастыру қабілетін ескере отырып, оның мынау өмірге деген осы ұйымдастыру қабілеті, мына елбасының жаңғырту идеясына байланысты осы жастардың намыс жастар қоғамдық бірлестігінің туын осы Айдосқа тапсыру мақсатым болды. Сөйтіп бүгінгі осы колледждің шаңырағында, осы Түркістанда осы колледж деңгейіндегі, мектеп деңгейіндегі жалпы кез келген патриот жастарды тәрбиелейтін қоғамдық ұйымның туын Айдос мырзаға табыстап отырмын. Айдос мырзаның қолынан, Аппазов Айдос мырзаның қолынан ол келеді. Бүгін колледждің де деңгейін облыстық деңгейден республикалық деңгейге таныту
жағдайлар үлкен деңгейдегі жұмыс ұйымдастыру мәселелерін оны ел көріп біліп жүр. Сондықтан мен ойлаймын, осы намыстың туы осы Айдос қолына өтіп біздің тәуелсіз еліміздің 30 елдің дамыған 30 елдің қатарында болуына жұмыс жасайтын, соны патриот сезімін оятатын жастар тәрбиелеуге үлкен үлес қосады деп мен сенім білдіремін. Негізі сол мақсатында сол Айдостың осы шаңырағында соны өткізіп, соны құжаттарын туын табыстап, мына жастардың ортасында мен өзімнің мен құрметті төраға ретінде жалпы мынау сырттай қандай жағдайда көмектесу жағдайында қолымнан келген жағдайды жасаймын, намыстың арырап көтерілуіне, ал Айдос оны қолынан келеді деп ойлаймын. Жастар ел ертеңі, ел дамуының басты күші. Сол үміт пен сенімді абыроймен ақтауда жастарға күш қуат пен бағыт бағдар беру намыс жастар қоғамдық бірлестігіне жүктелген алғашқы міндет. Ақерке Жұмабайқызы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.